Бұл зона 51-де не бар және оған кіруге неге тыйым салынған? Ал бұл жігіт уақыт машинасы арқылы зона 51-ге кірді. Ал бұл қыз зона 51 тарихындағы ең қорқынышты экспериментті басынан өтірді. Ол адамнан құбыжыққа айналды. Сәлем достар, сіздермен бірге бұл мен Мистер Шанс, менің ардыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге зона 51-дің қорқынышты, сіз білмейтін шындығын айтып беретін боламын. Және де ол жерде болған оқиғаларды да баяндап беремін. Ал сіздер видео басылмай жетіп, арнаға тіркеліп видеоға лайктарыңызды міндетті түрде басып кетіңіздер. Одан кейін видеоны соңына дейін қарайық, себебі соңында өте қызық оқиғаны айтамын. Ал біз видеомызды бастаймыз. Зона 51 ақштағы ең құпия база. Оның ашылған жері Невада штаты, шөлдің ортасы. Қай жылы ашылды? Зона 51 1955 жылы ашылған болатын. Жалпы оны нақты бір адам ашқан жоқ, бірақ оның ашылуына себепкер болған адам бар. Оның есімі Ричард Биссель. Бұл жердегі бастапқы мақсат құпия әскери ұшақтарды сынау. Ол жердегі ең жылдам ұшақ SR-71 Blackbird деп аталады. Оның жылдамдығы сағатына 3540 км қашықтықты өтеді. Жалпы қысқаша айтқанда, егер сіз сол ұшақпен Қазақстандағы Ақтаудан Алматыға қарай ұшатын болсаңыз, небәрі 25 минуттың ішінде Алматыға жетесіз. Бұл жерге неге кіргізбейді? Жалпы ақш жаңа технологиялар жасырады. Яғни бұл жерде адам баласы өмірінде көрмеген заттар болуы мүмкін. Егер де сіз қызыққа шекарадан өтіп бұл жерге жақындайтын болсаңыз, сізді үш жағдай күтіп тұр. Біріншісі үлкен көлемдегі айыппұл, екіншісі ұзақ мерзімді түрме, ал үшіншісі сізде ескертусіз ату. Зона 51-дің іші адамдарға көп жылдар бойы үлкен сұрақ болып қалды. Тіпті кейбіреулері бұл жерде НЛО бар деп айтады, және де оларға сынақ өткізіп жатыр дейді. Яғни оның адамзатқа пайдасы немесе зияны бар екенін білу үшін. Ал басқалар бұл жерде уақыт машинасы бар дейді. Достар, қазір мен сіздерге өте қызық видеоны көрсетемін, бірақ сіздер маған басында сенбеулеріңіз мүмкін. Бұл не кесімді жігіт болашаққа түсіп кеткен. Әрине қазір маған бұл Мистер Шанс, бұл мүмкін емес қой, мен сенбеймін бұған деп жатқандарда бар шығар. Әрине басында мен де сенбей, өзім де қатты таңғалдым. Бірақ қазір сіз маған сенетін боласыз. Дайынсыз ба? Кеттік ал. Бұл адам өзінің TikTok парақшасында әртүрлі қалаларды аралайды, бірақ ең қызығы, оның барған жерлерінде ешқандай да адам жоқ болады. Бұл жігіт өзін болашақта жалғыз қалған адамын деп таныстырады, және де сіздермен уақыт машинасы арқылы байланысқа шығып отырмын дейді. Тіпті ол президенттің үйіне де барды, ол жерде де ешкім жоқ. Ол әртүрлі елдердегі ең көп адам жүретін көшелерге де барып көрді, бірақ онда да адам жоқ. Егер де бұл жігіттің айтқаны рас болса, неге ол зона 51-ге барып көрмеске? Зона 51 енді бүкіл адамға бұрыннан бері құпия болып жатқан жер ғой. Және де адамдар бірте-бірте жаппай зона 51-ге баруды сұрайды. Ең қызығы, бұл жігіт зона 51-ге де барды. Бұл видеоларда ол жерде не болғанын көрсеңіздер болады. Мінекей, қазір жігіт зона 51-дің сыртында тұр, және де ол забор арқылы ішке кіреді. Көріп тұрғандарыңыздай зона 51-дің ішіне кірді. Әрине бұл жерде мен күдіктеніп тұрмын. Кейбіреулері сенбес, бұл жерде адам көрмеген тіршілік эксперимент жасады деген ақпаратқа. Бірақ нақтылап қарайтын болсақ, бұл жерде экспериментке арналған құралдар өте көп, және олар ескіріп кеткен. Сондықтан зона 51 бұл әбден рас болуы мүмкін. Бұл жігіт жалпы өзіміздің Қазақстандағы Алматыға да келген болатын. Егер де сіз Алматыда тұратын болсаңыз, мінекей, тамашалаңыз. Ол жерде де ешқандай да адам баласын мен байқаған жоқпын. Ал сіз ше? Қазір сіздердің кейбіреулеріңіз зона 51 десе, неге адам баласы бірден НЛО жайлы ойлап кетеді деп. Бірақ бұл жайлы өте қызықты оқиға бар. 1947 жылы 7 немесе 8 шілдеде бір фермер ауылда малдарын бағып жүреді. Және ол жерден бір қызық қалдықтар байқап қалады. Қалдықтар жеңіл, бірақ берік материал, фольга сияқты нәрсе. Кейбір деректерде көптеген кішкентай бөлшектер мен металл шыбықтар болған. Фермер бұл қалдықтарды көріп жақын жердегі базаға хабарлама жібереді. Алғашында фермер бұл жерге жақын тәрелкеге ұқсайтын зат құлады деп айтады. Бірақ кейін ресми мәлімдеме өзгеріп кетеді.
яғни шалдың айтқан деректері мен газет журналдағы ақпарат мүлдем бір-біріне ұқсамай басқа болады. Қалдықтар жабық контейнерлерге салынып, әскерлермен бірге кеткен болатын, бірақ қазір бізде үлкен сұрақ пайда болады. НЛО-ға қатысы бар қалдықтар 1947 жылы табылған болса, оның зона 51-ге қандай қатысы бар, егер де ол 1955 жылы ашылса? Басында мен де сол сұрақ қатты мазалады, және мен бұл сұрақтың жауабын таптым. 1947 жылы бұл қалдықтар табылады, әртүрлі әскери базалардың қолында болады. Арадан 8 жыл өтіп, 1955 жылы дәл осындай заттарға эксперимент жасайтын ресми түрде зона 51 атты құпия база ашылады, және бұл қалдықтар зона 51-ге тиесілі болды. Тағы да бір зона 51-дегі қорқынышты оқиға. Достар, бұл біздің басты оқиғамыз, сондықтан мұқият тыңдаңыздар. Бұл өте қызық. Эбигейл проекті. Жалпы Эбигейл қарапайым адам болған, яғни қыз болған, және оның әкесі зона 51-де қызмет көрсеткен. Бір кездері зона 51 адам ағзасындағы паразитті жою үшін дәрі шығарады. Бірақ өкінішке орай ол жерде экспериментті қабылдайтын адам болмады. Әкесі көп ойланды, себебі экспериментке қатысып, бұл эксперимент сәтті өтсе, оларға қаржылай ақша төленетін еді. Осы кезде әкесі менің қызым бұл экспериментке қатысады деп қызының рұқсатын алып экспериментке дайындала бастайды. Бұл бастапқы эксперимент болғаннан кейін әкесі қатты күдіктенбейді. Солайша Эбигейл экспериментті бастап кетеді. Бірақ сәтсіздік орнады ма, әйтеуір қыздың жағдайы күннен күнге нашарлап, ол құбыжыққа айналып кетті. Әрине бірден емес, ол қыз барлығының бақылауында камерада болды, және де оның күннен күнге мінезі, түр әлбеті, денесі өзгере бастады. Ол адамға шабуыл жасап тырысып бастап кеткеннен кейін әскерлер оны атуды жөн санайды. Ал бірақ әкесі бұл шешімге қатты қарсы болды, және де экспериментті әрі қарай жалғастыруды өтінеді. Эксперимент жалғасады, бірақ ең өкініштісі, зона 51-ден Эбигейл қашып кетеді. Деген әскерлер қырылып, көптеген адамдар зардап шекті. Ең қорқыныштысы, бұл қыз әлі де тірі болуы мүмкін, себебі оны сол күйі таппады. Әрине достар, бұл қызға қатысты ақпараттар миф десек те болады. Әрине ол дәлелденбеген, бірақ халық арасында кеңінен таралған оқиға. Достар, осымен біздің видеомыз бітті. Бұл оқиға сіздерге ұнады ма, және сіздердің пікірлеріңіз қандай? Бұл рас болуы мүмкін бе? Ал енді арнаға тіркелеміз, видеоға лайктарыңызды аямай семіз етіп басып кетіңіздер. Сол кезде менің видеоларым күнделікті жиі шығып тұратын болады. Егер де дәл осы видеоға 1000 лайкты тағы да жинайтын болсаңыздар, мүмкін мен 2-3 күннің арасында қайтадан видео шығарамын. Ал енді сау саламатта болыңыздар, күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі видеоларда көріскенше.